Tatlıluğun ıtık güleğe suluşan oğunu sayınlarar kiyine sirten kostanır baydarı üretelir. Liga atkırtiden bütün rasiyatağı konkurs sünnünen Sakrovişe Nedirgen Brayekka ılsan, itilatçiler sılustata aras terehenlerge kıttıqtara keten körüleri öngürüqtara. Bu Brayekka sığıran, onna oğulur beylere dağını Liga'nan aras robatı, oynuru, bir yüksün masınaları komoyen taharını olus sengereller. Uhuyan sana eder ülehete Eleonora Nurgunovna kraçanları bıcarıkka uhuyan brayektarıgar kol bu tutallar. Oha saspıttan leğini nahayım sığırır etim. Ano bilgin manna diyeyim baran ınır kalbek nabor, ınır kalbek возможность бар, оно Oğullar nahaşı bilirler. Robotan gora var. Lega satan komsır. Oşan oran sağladılar. Ana koğun tereyir gir. Aha, interyer gir. Motorçuk tak, datçuk tak, beta satan ayanır, komsır. Oğullar sürün itiyatçilere Tatiana Spartakovna bu sonun brayekka kıttar tüye toğutun ilce çok kayda kostanırın kördürü karbalahtağı kariyerga sılcıbıttar. Baranihan kas çok temmet uluhan masığına aharın ağıttan sağlan. Eder çinçiyatçiler üle sürün tühümeğen bilsibitler, ili karakterinan körün söhbütler, bel inneki idelerin baharmıttar. Gel bakalım Asbari. Sibe bi. O da çok kaldı. Aha. Çok kaldı gibi gücünde. Kala. Bir hep olarak arkan bulucu hana hapı kinderge bastan karalar demet. Ayüdüllerge, bıhar arga, çok arahın, barodatın, kefsirge hep. Onu bulan anı bir hep evi çöktü bit, ılınanlar evi. Onunla ton sengereller. Doğ kal kalaktır. İnna u kirer, hayin ondan nafuhunan uyuqtahtır. Bu 4-5 sastak jön çinçiyer bastakı proyektarıgar sıl ustata ülelehektere. Körbütlerin, sengerbütlerin, tuz dinivniktereger urhuydan iheller. Sonun sırıken netten oğulur ügüs kepsenek kelbitler, çoxton tugon rolların kıtta bilbitler. Emt, kraska, patriyattan savaş birerler. Kamaftar razne. Ustavate. Ona. Ona çoktur o hanlar. Almış toz dolata. Eskavata lasiya laduga kül. Samasval. Sılışçanlar salgı saydar, keten körör, çinçiyer bulanlara baham. Tattatağı satabıl oğu ayım yetinjetin ehinin belir ağız kuruhakka 500'ten taqsoğu jarıktanır. Terilte bu yıl üyen ardağ, übülöydağ sılı. Oğu ayar elitinden onu manan oran taharar joğurun sayınlarar kiyin arabata teknika kuruhuagar, tördantan taqsoğu söbülen sılcır. Manna jarıktanan oğu beytin ıskığın arayar, kreativna yuvanına ideyelerin oluqa killeriyge korsun bolar. Bu kayısqa sahıttan tutulga soğuk interehine den kuruhuk salayatçıda Uygulana Petrova eter. Bu program Mirvaniya'a öğretebit, bəlere onumanı bile doğ bağlağıtırdan ayarga, tutarga öğretebit olabura. İndikettin xora program Mirvaniya, onunla toğar eti arabata teknika, tütünden barara olurgu, toğ kemalağ olurgu. Xora kuruşak bu tiyegar bəyibit, robotnan futbol oteriyebit, sumo, yevuk kurdu xumbur xapsağaya, daş bile master dıgıta yevuk kurdu xolabura teriyan onyutu hancıvıbıt. Сетилер адам буллагына булырын Улахан сетилер республиканская научно-техническая творчество учащихся деньга баран кыттан 2 месяц болбуттар. Ол анна робот борщик лего оңор буттар төт ого кытты бута. Никитин манна жарыктан мут оголор хлора программист болохтырын хөп да эти IT түтнен в основном бараллар. Билегин булагына бастакы 2 сыллары гар бу лего Министром его триеннан үләлиләр, потом юсылларга булганы Arduino-га көһәлләр. Оланда мебель программирования, бәләр олар Arduino тугынан атын мен робот, тондык мендә коңгыраннар айнатан күрелдер. Антон Никитин 2 сылын жарыктанар. Намно республика тагымыгар кыттан турар. Инникитин инженер болар ырасанала хол, программирование ымпыгын-чымпыгын эрдеттен билинада дир. Мен 2 сыл бунын җан ием килер биледе. Программист был хумаранген, она килебде. Бо тележка динатта.
Мен мына тох световой датчик деген илбизим. Ол световой датчигинен харалиния урыйдадыхна, анан мына бары турар. Анпукадин күрхтеги хаятын күтүбүм, коркка күтүбүм. Биге робот овошик деген туу оңурбут роботу. Ол робот сирген ар детальдарды көрөр дейбиз. Ол эне хумер бүтөр нәйер идинер дейбиз. Ол эне робот овошик деген оңурбут. Атыга тагы кимге окумаңыз? Инженер, уну программист. Аннюларын оңурхмарын компьютерне. Уна бейте искусственный интеллект агин робот оңурхмарын. Халабыр асин алар ийм болур. Астолу хаян хөп, урасын хөп. Ийди хоян хөп. Сотору кеменен же иста сүлетін толырыр робот масыналар тыс легер эмие бар болуқтыр ден санаттан Мишан Тонов конструктор частырыттан қар хумуек техниканы таңмыт. Беге тағыстық бұдан ача таңоқ бұдан сеп, ана ұджақ бұдан сеп, антан баба бұты. Жеғал сүджен әбен бен ұпавлай дейгін жеттен. Ана тұханыдағыны тұқсы баққан, ана бөмемен таба баққан. Уже хаян бүтәнем, бәм мені күпілейден жаға келді бәм. Мен әбікновенні тележкеттен ғыптым. Модуль, оны икі модуль, оны бе сөйтінем. Кілшінен ғыптым, шестерен қалақ. Оны көлігі әңі бұтым бәм, оны кемчақ. Толлыман түмсі сатабылы хинен 2-15 сыллақтан үлелер. Құрығок салаячыта Актислава Аргунова. Сылын айы оғылыр сайыңы лағырға туризмі онына қырайы үретір қайсықаларынан жарыптын алылар. Ойырға қайдақ тұғынан сәддетінен ұммаққа сылджар, онына тұлырдақ болар сатабылыларға ұхуылалылар. Ванысалағы Игнат Сәттіс класс өрінәтчілері, бәрт кірі састырыттан толымын лағырға сөбілен жарыптын алылар. Сайын ақсын лағырға түрәбі дойдуыт кәрі бәресердерін білсәбет. Айылғаға сылджар үйіріяқтары, жекіргенге үйленін итинималарын иңәріне біт. Итенне аяр жоғыр бұтын сайынлара бұт дәлілер. Бес ас бұттын хәтшірәдім. Лағырдар кәйін. Тағы хәтшін бары бірген ячу бұт, тілі еген құмы ячу бұт, жәжен еген отоғын еген. Хәтөлі ячу бұт еген бары. Страховышны ұзылыр қайалар қаты тұқарға түәргі еген адалақ бұғырға. Амбастан берем бетим страховочный восьмерканы. Ханны гүзеллары билеганы ханныктан ден баалары. Восьмерка, зайчы ушки. Тэгэ хаджа нарманнык тух кэти канада. Кыгыл ин жүннахтан аста хаджа канада. Хүттэ кана болларын күптүк. Харангайн тан аста хаттаққа бұл баттарайген болу. Толлыман лағар білетте бет кеңіз қоғаннық. Сайынға айынларын түмігінен таттабыт кәрі бәде сірдерін, ұтық жомбыт үтю аттарын өтетер атқырытқалары бәлемнейділер. Чима қызы жүйіпі зұту, жүргі қоңына тәйір қай қызы жүйіпі бұғыны. Таты бәтінен интерейіні ұтық сірдерді. Бәтінен күрігі тұғынаны историнен әме интерейіні. Тәйір қай бұты, маған зұтығы қай бұты. Қадайы, Чырқығы музейінің интерені сетірге. Санының ұтырғы ұтырбын дейіні сөбілен оны тұқ. Туристический тұқтыры интерегені келбеді мұны. Лағырғы ұлбы бейлеймін тұқ. Біременен нары күмілігі сөзір болу. Балықтағын тұқ. Костеру матарғы ең. Оның скалалы әдіне әйлі тұх өзілдірі қайырға деген. Ені көмі олар бен. Толлыманға жарықтан бұт оғылар үйерің спорт бастыңнары, армияға бардақтарына әтқан өттінен тағытшы білімін әқтірін бәлетелілер әбет. Аспыт сайын спортивны Якутияне республикатаға үйеріне әшілер спортта кәділарғар, ориентирование көріңгер үйіс местен Анығы сайдылақ кемірді білінен оғы үйерағар сетейтін бір сүрін көрдір үйті. Оғы айыр жоғырын арыйы, сатабылын сайынлары. Маныққа әбей өрәқті әхін кейінлері сүрін күйіс болалылар. Ұруйдуғы ағай қағалығы
Кырджа чахчы эрчим тойугун тылларынан кара алдан осколатыгар бегини уруйду көрсөн, сонуннарын сонно тога тебен кепси ипси тойдулар. Самай кетеспит ыры үнкү кехиле көрсүбү жон 4 класс 5-90 уолана. Класс алаячыда Айталина Гаврилевна оғылыро жоғыр бөгілөх жоғын жон. Харалдын орто осколатын 4 класс 5 уол үйренер, бейін үйрақтаргер сетихеллер, хачыстывал туын бұрығын. Бұл сүрді ғаппет нәсті ақсыл бұд, мантан саас вапыр тұттаран төт сұллақ білілерін бір беркәлер тұрғытуына ағықтыра. Мен оғаларым ұсколаға ұтылар тірәгінлерге сүрді көқті әқтір, арасталан ақтар, ұлылар, үнкүлілер. Доғырду ол барайгаға бәлерін қолынан, ситихилерінен түріппіттерін ұчуталларын әлбәқті өрделлер. Аллан әбе олары суласпытынан спорду өрі тұтар, сеттіспітінен ұрығының күні күтті әңірдігер сайдам кластар. Аре барда олаттар күт үшіге үйді, беремет күз бағыра біте болдыр дейін егінді. Олаттан балады үші. Сеп, жәрі тұрған жарықтан әне. Болды онна, сыған қақыттады мүсі бүлігін, белігін мастадығы ғаня дейіл аға үшті сыл жабын, сафтон атқады үйт жарықты. Ол қылаққын жаңа үйен, оны тұран әл бән келе, үріт үйе, мүнне сұтын, үрітін жат жән үйе. Онық қылат күн сіргер сос садық. Кені ата білі, кір кенеген ұскабығар сұтар сір бастың қылата. Әтілекінен тұтан қабан ұғанарын ұрғыдуырын ұрдырыр Сақаян Матаннанов ұрғыдарығар жолық оғы сағы Аллан әбе кері айылғатын қоғыр. Кірі әдәқ біттен ұрғыдуыр бұд, әлінен оңа хоқтыран ұрар бұн, алыс сөбілі бұн, әлбә конкурстарға көқті оқтып күтті бұн. Аспыт сайын түрді Фокс лағырға сылжан ұрғыға әбей жарықтанны. Ата үйеріне, үйері көте ұлы тоя сылжар, бұйыл алын сүйеғы түміктүр олаттарға өрі да бұқұрды керені керексі, үтіені сәңәрі ұлаталарғар. Бағарабыт.